Басқада ақпарат, Қазалы ауданында рухани жаңғыру бағытында ауқымды жұмыстар қолға алынды. Қазан айында Қазалы қаласының аталуына 150 жыл, Басқара бабаның 260 жылдығы, Үрмәш Түктібаевтың 100 жылдығы, Ғани Мұратбаевтың 115 жылдығы сынды маңызды шаралар аталып өтпек. Ауданға осыған орай дайындық жұмыстары қарқын алған. Тақырыпты осы өңірден оралған тілшіміз Акимжан Жолтайп сабақтайды. 150 жылдық тарихы бар Қазалы қаласын абаттандыруға облыстық және жергілікті бюджеттен 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Нәтижесінде жастар аллеясы салынып, ардагерлер алаңы қайта қалпына келтірілуде. Алдағы күндері бұл жерде қаланың 150 жылдығына арналған монумент бой көтермек. Сондай-ақ 6 көшеге түнгі жарық шамдар орнатылып, 5 көшеге асфальт төселеді. Және де жаяу жүргіншілер, 4 көшеге жаяу жүргіншілер тротуар брусчаткамен салу жұмыстарына барлығы 182 миллион теңге ақша бөлінді. Ал жергілікті бюджеттен 105 миллион теңге қаржы бөлініп, оған Қазалы қаласы бойынша қазір 5 көшеге бағдаршам орнату жұмыстары жүргізілді. Жалпы қазан айының 4-5-тіне дейін толық аяқтаймыз деп отырмыз. Қазалыда сонымен қатар орталық стадионға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Алаңға жасанды газон төселіп, айналасы абаттандырылатын күн алыс емес. Ауқымды жұмыстар істеліп жатыр. Қаланың көшелері абаттандырылып жатыр. Ардагерлер алаңы абаттандырылып жатыр. Көше жиектеріне тротуарлар жасалып, бордюрлер қойылып көшеге. Асфальтталып жатыр. Асфальтталмаған жеріне тас төгіліп жатыр. Гравит тас төгіліп, тегіс теріп жатыр. Биыл сондай-ақ Басқара бабаның 260 жылдығы да аудан көлемінде аталып өтіледі. Осыған орай Басқара атындағы ауылда да құрылыс жұмыстары қарқын алған. Бүгінде 2 көше асфальттанып, ауылдың бас қақпасы жаңартылып жатыр. Және тағзым алаңы, жастар аллеясы мен балаларға арналған ойын алаңы ел игілігіне берілмек. Бұған дейін осы Басқара елді мекенінде бұндай жұмыстар жүргізілмеген. Аудандық бюджеттен 136 миллион 742 мың теңге ақша бөлінген. Соның 133 миллион 252 мың теңгесіне абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Негізі бітетін уақыты 2 қазанға деп белгіленген. Басқара Құрманұлы сыр өңіріне белгілі батыр әрі би болған. Міне осындай тарихи тұлғаларды өскелең ұрпаққа үлгету елбасы мақаласының туындап отырған басты міндет. Халықтың барлығы осы ойға алған нәрселердің бәрі істелініп жатыр. Жақсы жұмыс атқарылып жатыр. Ауыл көркейіп жатыр. Көшенің біраз жері түзелді. Ауылдың абаттандыру өте жақсы. Мына қолдан келгенін бәрін аямай істелініп жатыр. Айтулы даталар аясында ауданда облыстық шежірешілер байқауы мен ақындар мүшәйрасы, басқа да түрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Ондағы мақсат ас ішіп аяқ босату емес, елдігімізді көрсету, ұлы тұлғаларымызды ұлықтап, олардың өмірі мен өнегесін жас ұрпаққа насихаттау. Акимжан Жолтайп, Исай Шарипов, Турекан Қожақметов, Қазақстан Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.